сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Бүгін біз каналымызда Қазақстан ұлттық телеарнасында көрсетіліп жатқан жазықсыз жүрек телехикаясында Біргүл рөлін сомдаған актриса туралы мағлұмат беретін боламын. Шын есімі Біргүл Ұлысой, кино және телехикая актрисасы. Біргүл Ұлысой 1972 жылы 1 қаңтарда Түркияның Истанбул қаласында дүниеге келген. Мүждәт Кезен өнер орталығының театр бөлімінде актерлік шеберлік бойынша білім алған. 1993 жылы теледидар әлеміне қадам басқан Біргүл Чечек такси, Жынды бедиш, Өтірікші жарты, Өмірлік құны, Мен Фериха деп қойдым, Өкінбе мені, Кішкентай келін, Қоштасу, Өмір менікі, Үзілген гүлдер, Жазықсыз жүрек телехикаяларында ойнады. Осы уақытқа дейін 25-ке жуық фильм мен телехикаяда ойнаған табысты және жанашыр актриса Біргүл Ұлысой Жазықсыз жүрек және Эмине телехикаяларында сарайдың қызметшілерінің бірі Біргүл рөлдерін сомдайды. 2020 жылы тон киген Мадонна мен театрда көрермендермен кездесті.